Қарағанды қаласының 40-тан астам мектептеріне бейнебақылау камералары орнатылды. Бақылау құрылғыларын орнатуға облыстық бюджеттен қаражат қарастырылған. Бұл құрылғылар білім ордаларында балалары қылмысының алдын алуға негіз болады, дейді мамандар. Облыста барлығы 651 білім ғимараты болса, алдағы уақытта олардың басым бөлігіне бейнебақылау камералары орнатылады, деп күтілуде. Біздің мектебімізде де бейне камералар бар. Олар бізге әрине өте ыңғайлы. Біріншіден, ол біздің қауіпсіздігіміз үшін керек. Бір адам өз затын жоғалтып алса, оны бейне бақылаудан көруге болады. Және оны біз тауып аламыз. В данных учебных заведений оснащена система видео. Бұл мектепте орнатылған бейне бақылау камерасы арқылы ешқандай іс тіркелген жоқ. Мектептегі тәртіп немесе құқық бұзушылықты алдын алу мақсатында осындай бейне камералар орнату шешімі қабылданып отыр.